Валютранзит қаржы компаниясының экс-президенті Айтбақы Біләлов облыстық медицина орталығында жүрек ауруынан қайтыс болды. Андрей Беляев деген атпен есімі халыққа жақсы таныс қаржыгер банк мүлкін талан-таражға салып деген айыппен 10 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. 2008 жылы 3,5 жылға жазаға кесілген Беляевті 2011 жылы сот 10 жылға қайта соттаған. Банктың 30 миллиард теңгесін қымқырып, салымшыларды тақырға отырғызып кеткен оған қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша айып тағылған болатын.